Ал құрметті студенттер, құрметті оқытушылар, бүгінгі сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы сабақ үдерісінде сандық технологияны қолдану. Менің аты-жөнім Байқоңсанова Жарылқасынұлы. Сіздермен онлайнда кездесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Бүгінгі жалпы сандық құралдың жеті саласы, ақпарат технологияның жеті саласы деген тақырыпты қозғап отырдық. Ақпарат технология өзі жеті салаға бөлінеді. Тарату, қабылдау, өңдеу, көрсету, сақтау, қарым-қатынас құру. Соның әрқайсысына бір-бір программаны біліп алсақтың, соның өзі де бізге үлкен жетістік былай қарағанда. Сонда адам түсініп тұрады да ана жерде. Мынау қаратуға байланысты ма, мынау қабылдау ма, не істеп жатырмын деген кезде уже адамда түсінік пайда болады. Бұл жеті саласы дедік, осы туралы бір сабақтарымыз болды. Міне, тыңдап отырғандарыңызға өте көп рахмет. Бүгінгі сабақтың қосымша мәліметтерінің бәрі осы жерде деп, не істеймін енді ары қарай? Тоқтатам, болды.